Біржан аталып елді мекендегі нөмірі 291-ші сайлау учаскесінің ашылуының куәсі болдық. Мұндағы қарбалас таңғы сағат 7-де басталды. Келушілердің алды егде жастағылар екен. Бұл сайлау учаскесінде 7 комиссия және 7 бақылаушы бар. Сайлауға қатысушылар үшін санитарлық нормалардың бары қарастырылған. Еліміздің әнұраны ойната салысымен сайлауға белсенділік танытқандар бюллетендерін толтырып өз таңдауларын жасады. Мұнда алғаш келген екі сайлаушыға нөмірі 291-ші сайлау учаскесінің төрайымы сыйлықтар таратты. Сайлауға дауыс беруге келген азаматшамызға арналған арнайы сыйлығымыз бар. Қабылдаңыздар. Амангелді Тіркешев сайлауға алғашқылардың бірі болып келді. Ол барлық сайлаушыларға белсенділік танытып, өз таңдауын жасауға шақырды. Өнімі бірінші болып келдім. Бұрын учаскесі жаңартылып бойынша дача паш бәрінде бірақ бір-біреу қолатын еді. Енді қарасаңыз, әр жердің өзінің учаскесі бар. Біздің көшеміз осы жаңадан ашылған неге түсіпті, біз келдік міне. Кеп дауыс беріп кетіп жатырмыз. Мынау біздің сайлаған партиямыз, соның ішіндегі сол сайланған адам адал, жақсы Қазақстанға қызмет жасайтын адам болса деп тілейміз Құдайдан. Жаңаталап елді мекеніндегі мәдениет үйінде орналасқан нөмірі 291-ші сайлау учаскесіне 1487 сайлаушы тіркелген. Учаске төрайымының айтуынша, бір сағаттың ішінде мұнда 30-дан аса азамат өз таңдауын жасап үлгеріпті. Айтуынша, алғаш келушілердің басымы егде жастағылар. Біздің сайлау учаскемізде 7 комиссия мүшеміз бар өзімізде. Бүгінгі сайлауды өте әділ өтетініне мен толықтай сенімдімін. Дайындығымыз да жоғарғы деңгейде деп айталам толыққанда. Сайлау комиссиялары өте керемет жұмыс жасадық. Осы күнге дейін біз дайындықты белсенді түрде жасадық. Бүгінгі таңда бізде бақылаушылар отыр, 7 бақылаушы бақылап отыр. Таңертеңгі сағат 7-ге 5 минут қалғанда Қазақстан Республикамыздың әнұранымен сайлауды бастап, ашық деп жариялап, ең алғашқы сайлауға келген екі азаматшамызға арнайы сыйлықтарды табыстадық. Бүгін енді керемет сайлау жоғарғы деңгейде адал да әділ өтеді деген толық сенімдемін. Айта өтейік, Жаңаталап елді мекенінде екі сайлау учаскесі сайлаушылар үшін жұмыс жасауда. Оның бірі осы мәдениет үйінде болса, екіншісі білім ошағында орналасқан. Бұл жерде пандемияға байланысты барлық санитарлық талаптар сақталған. Кіреберіс есікте дезинфекциялық кілемше, бір реттік бетперде мен антисептиктер де бар. Келушілердің дене қызуын тексеру үшін тепловизор да бар.